Шымкент қаласы аумағында жолаушылар көлігінің қатысуымен жол көлік оқиғаларының жиілеуіне байланысты автобус жедел профилактикалық іс-шарасы өткізілуде. Полиция департаментімен өткен шараға автомобиль жолдарында көліктік тәртіпті арттыру, сондай-ақ желіде қызметін тіркеусі жүзеге асыратын азаматтарға қатысты бақылау жүргізілді. Үш күн ішінде қоғамдық көліктің жүргізушілеріне 224 әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттама толтырылған. Қоғамдық көліктерде жолаушыларды тасымалдау барысында жол ережелері мен талаптарды сақтау маңызды. Бүгінде жол апатының алдын алу мәселесі күн тәртібінен түскен емес. Шымкент қаласы полиция департаментінің ұсынысымен өткізіліп жатқан шарада мобильді топ құрылып, қоғамдық көліктердің техникалық жағдайлары жіті тексеріліп, жүргізушілердің жол ережелерін сақтауы қадағаланды. Так, қоғамдық автокөлік жүргізушісі қоғамдық автокөлікті басқара отырып, ұялы телефон қолданған анықталды. Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексі 591 бабы 1 бойынша әкімшілік хаттама түзіледі. Қазан айының 21 мен 23 аралығында жүргізілген кешенді тексерулер кезінде нөмірі 35-ші және 27-ші бағыттағы автобус жүргізушілері түрлі ескертулер алды. Оның ішінде қауіпсіздік белдігін қолданбау, ұялы телефон байланыс құралдарын пайдалану, қозғалысын белгіленген жылдамдығын арттыру, басы бозып кету, автобустарды масаң күйде басқару сияқты құқық бұзушылықтарға назар салынды. Қазір қоғамдық автокөлікпен іс-шара болып жатыр. Сол себептен сіз қоғамдық автокөлікті басқара келе жатып, қауіпсіздік белдігін сақпағансыз, сол үшін тоқтатып тұрсыз. Түсінікті ма сізге? Қауіпсіздік белдік ол сіздің бірінші қауіпсіздік қанышын ашыңыз. Іс-шара барысында қоғамдық көлік жүргізушілермен жасалған жалпы 224 әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Бұл небәрі 3 күннің ішінде болған деректер. Оның ішінде көлікті құжатсыз басқарғаны үшін бір қоғамдық көлік айыптұраққа жабылған. Сондай-ақ Шымкент-Ташкент жолында аудан және халықаралық бағыттарда жүретін қоғамдық көліктерге де бақылау күшейтілді. Қазір біздің таңда туындап тұрған мәселе бұл облыс қала аралығында жүретін автокөліктердің қайта жабықтау 590 бабының 7-ші тармағы жиі кездеседі. Яғни атап айтқанда автобустың өзінің жүргізушілері болмаса иесі қосымша жаңа жатақ орын болмаса орындықтармен жабықтыру мәселесі болып жатыр. Ал қала аумағында біздегі қазір маңызды проблемалар болып жатқан маневр жасау, өздеріңізге белгілі уақытқа таласу, жылдамдықты асыру, ұялы телефон қолдану сол мәселелер болып жатыр. Олардың бәрін анықтап бүгінгі таңда тиісті баптарға сәйкес әкімшілік құқық бұзушылық бойынша хаттама толтырып жұмыстар атқарылып жатыр. 9 ай көлемінде жалпы 2292 әкімшілік құқық бұзушылық анықталды қоғамдық көліктер бойынша. Ал мынау іс-шараның автобус правопорядкі 2 күннің ішінде 200-ден асам құқық бұзушылық анықталып жұмыс жүргізілуде. Салтанат Рүстембекова, Бағдат Төреханов, Айға қоғамдық телеарнасы.